Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін бізде қонақта публицист, ақын, Ақиқат журналының бас редакторы Аманхан Әлім Мырза. Аманхан аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы. Бәрекелді аға. Аға, онда әңгімемізді бірден бір қыздырып ала жөнелсек, рұқсат болса. Иә. Аға, сіз бір дәуірлер алмасханын көрген адамсыз. Сіздің кейбір тұстастарыңыз, оның ішінде бір ақындар болар, журналистер болар, кешегі бір кеңес кезеңін сағынатын сияқты бір кейде сұхбаттар беріп жатады, кейде бір ойлар алып, айтып қалып жатады. Сізше бір, сізде бір сондай сезімдер жоқ па? Жоқ. Ол өткенді сағыну деген, иә, сағыну керек. Егер жақсы нәрсе болса. Жақсы нәрсені сағынбай тұра алмайсың. Жалпы бұл мәселеде қалай сағыну керек деген сұрақ тұрады. Және нені сағыну керек деген сұрақ тұрады. Оны адамның бойының өзінен іздеу керек. Мысалы, мен кеңестік кезеңдердің несі жақсы, несі жаман екенін ажырата аламын. Сондықтан сағынбаймын. Мен социалистік қоғамды жақсы жақтарын да білемін. Жаман жақтарын да білемін. Жаман жағы социалистік қоғамда бүкіл адамды теңестіріп ұстаймыз деді. Бәрін тең етеміз, құқықтарында бәрін. Яғни айтқанда Тургеневтің әтсейі детейіндегі Базаровтың сөзін қайталағысы келді, жасағысы келді олар. Базаров бүйтіп айтады, бір жылдары, бір ғасырларда адамдардың бәрі бірдей болады, ормандағы аққайың сияқты дейді. Түрісімін. Міне, социалистік қоғам осыны орнатқысы келді. Бәрін тең, әйел мен еркек. Тек қызметтеріндегі айырмашылық болмаса, моральдық, материалдық құндылықтан теңестіреміз. Олай болмайды. Өйткені жаратылыс адамды олай жаратпаған. Бір адамның қабілеті күшті, бір адамның қабілеті аз. Ал егер де сол екеуін теңестіреміз десек, ол болмайды. Жалпы осы бір жұртшылықты, халықты, қауымды бір өздері бір жаңашылдыққа насихаттауы тиіс бір мамандық егелері ғой, қабілет егелері ғой, ақын жазушылар деген. Осы бір нарық заңдылығына ендеше, өздері насихаттауы тиіс, өздері бір үлгі көрсетуі тиіс, өздері бір алдыңғы қатарында жүруі тиіс бір заман тудырған заңдылықтарға бір ақын жазушыларымыз бір неліктен бағын алмай отыр, немесе бағыңыз келмей отыр. Кеңестік кезеңде ақын жазушыларды, журналистерді идеологиялық құрал ретінде пайдаланды. Сөйтті де оларға гонорарды көп төледі. Мысалы, үш бөлмелі үй алатын болсаң, бір бөлме қосып берді. Сондай жылы жерде отырып үйренген ақын жазушылар, оның таланттысы да бар, таланттысыз да бар. Олар мынандай нарық заманының талап тілектері келген кезде сасып қалды. Және анадан сондай жазалған жағдайдан айырылды. Сосын келді шырылдап кетті. Ал шын мағынасындағы бүкіл өмірін әдебиетке қиып жүрген, мен осыны кәсіп ретінде емес, осыны бір Алла берген қасиет ретінде қабылдағандар оған қыңбады, иіле қоймады. Неге? Өйткені бұндай жағдай тек ақын жазушылардың басына ғана түскен жоқ еді. Бұл жалпы халыққа түскен жағдай. Ал сол халықтан бөлініп, ақын жазушыға ерекше жағдай жаса деген сөзді мен тірі қабылдай алмаймын. Мен неге көршімнің қасында маған ерекше жағдай жасау керек өкімет? Егер сол көршіммен конституция бойынша, Құран бойынша да құқымыз бірдей. Неге мен артық сұрауым керек? Осындай сұрақ туады. Әрине, қазір мен осы сөзімді кейбір ақын жазушылар жақтырмай отыр. Мына қараш, өзінің жағдайы жақсы болғаннан кейін қазір әңгіметіп отыр дейді. Ал жемі-жемге келгенде осылай. Неге менің қарапайым жұмысшыдан, қарапайым адамдардан маған ақын жазушыны неге ерекше жағдай жасау керек? Сіздің тұстастарыңыз белгілі. Ал кейінгі мынау тәуелсіздікпен бірге келген әдебиеттегі толқын осы нарық заңдылықтарын қаншалықты бір бағындыра алды өзіне? Әлі бағындыра алған жоқ. Әлі де сол ағаларының, яғни менің айтқаным бойынша ақын жазушыға жағдай жасау керек деген принцип ұстанып жүр. Баяғыда Есенғали досым жазып еді. Егер де 700 жазушыға гонорар бермейтін болыпты десе, соның
300, 400, 500 тастап кетуі мүмкін жазушылықты. А бірақ бір адам тастамайды, Аманхан тастамауы мүмкін деген еді. Өйткені бәрі берілуге байланысты. Сен өзіңнің туа бітті осындай қасиеттіңнің барлығын сезіну. Ал енді мынандай сұраққа, қабілетіңізді бір тауар ретінде сату қаншалықты дұрыс сіздіңше? А, тауар ретінде сату ол заңдылық. Капиталист қоғамның заңдылығы. А бірақ оны қалай сатасын? Мәселе сонда. Адал жолымен сатасын ба, арам жолымен сатасын ба? Міне осы жерде. Мысалы, біреулер бар, кітабын жазады. Ол шынды айтайын, түкке тұрмайтын кітаптар бар, өзінің өмір баянын, өлеңдерін жазғандар. Солар мектеп арқылы, мұғалімдер арқылы, басқа арқылы өткізеді. А маған ондай сауда керек па? Керек жоқ. Менің кітабымды ел алу керек, Аманханның кітабы шығыпты деп. Ол жақсы тауар ретінде өтуі керек тырнақшаның ішіндегі. Егер магазиннен барып әдемі көйлек сатып алғың келсе, таңлап жүріп аласың ғой. Сол сияқты сенің өлеңіңді, прозаңды таңлап жүріп алу керек. Міне маған осы керек деп. Ал бізде не? Ондай таланттылар кітабын өткізуге ұмтылмайды. Дүкенге қоймайды кітабын, егер қаржымен шығарған болса. А сосын пысықтар, басқалар мектептер арқылы, институттар арқылы тағы-тағылы жылдармен өткізеді. Сөйтеді, қалық ойлайды, өлең осы екен деп. Проза осы екен деп. Қолдарына шынайы шығарма түспейді. Осы біздің бағдарламамыз сияқты, басқа да хабарларға түсіп жүргендегі әңгімелеріңізге, сұхбаттарыңызға бір құлақтыра жүрем ғой мен. Сол жерде бір жастық шағыңызда біраз уақытты бір бос өткізіп алғаныңызға бір өкінетініңіз туралы бір естігенім бар еді. Ол өзі бір қандай өкініш екен? Жалпы сол бос уақыттың бос өткен бір есесін немен қайтара алып жатырсыз қазір? Мен бос өткен уақыттарыма мына өзі хадисте де басқада да айтады. Екі нәрсенің қадір қасиетін біл дейді. Уақыт пен денсаулықтың. Мен шынымды айтсам, уақытымды шашқан адаммын. Оң солды. Оны білемін. Және неге шашқанымды да білемін. Және кімдердің себеп болғанын не дейін білем. Алдыңғы ағаларыма еліктеп, мен солардай боламын. Егер солардай жүрмесем, солардай тұрмасам, солардай ішіп жемесем, мен ақын болмайды екем деген ой түсті маған. Жас кездегі. Сөйттім де, солардың қасында жүрдім де, іштім, жедім, уақытымды жібердім. Ол туралы айтқанымды да бар. Одан кейін соның барлығын қазір ойлап отырсам, құмға құйылған су сияқты уақыттарым кеткен екен. Абай тілімен айтқанда қолымды мезгілінен кешсірмегем. Әттең мен сол кездері, егер де өмірімді қайтадан бастай алатын болсам, мен алдымен білімнен бастар едім. Ал алмай қалған есемді қайтарар едім. Білімнен, дүниеден емес, ешқандай. Басқа жағдайдан емес, тек қана білімнен. Өйткені адам не ғұрлым білімді болған сайын көкірек көзің ашылады екен. Сосын жан жағыңа салмақты, салихалы жауапкершілікпен қарайды екенсің. Ал мен оның бәрін кеше ұғындым. Тіпті Мәскеуге барған кезде оқуға, менің өзімнің университетті бітірген білімімнің түкке тұрмайтынын сезіндім. Дипломым бар. Ол жұп-жұқа диплом, ішінде түк жоқ екен. Жұқалығы қанша болса, менің білім соншалықты екен оны дипломдағы. Сондықтан баяғыда қалтаяға айтушы еді. Мәселе дипломды емес, диплом бастың ішінде болу керек деп. Сол сияқты диплом бастың ішінде болу керек. Енді шаға, сол уақыттардың есесін қалай қайтарып жатырсың? Қазір қайтарып жатырмын. Құдайға шүкір. Қалай? Мен 94-ші жылы Москвадан келдім. Айналдырған 10 жылдың ішінде публицист болып шықтым. Оны өз қатарларым, ағаларым біледі, қандай мақалалар жазғанымды, қандай қоғамдық мәселелерді көтергенімді, батыс өзі келді, батыс келді қарсы алыңыз деген сияқты. Үлкен-үлкен қазаққа патриотизм керек па, патриотизм мен мешандық деген сияқты үлкен-үлкен мақалалар жаздым. Тіпті үлкен ағаларымды сынадым, мұсылмандықпенен тәңіршілікті жаңылыстырып жүргенді сынадым мысалы. Сол кезде мен сол есемді қайтарғандай болдым. Бос жіберген уақыттарымды. Бірақ оның өзі аз.
жалпы менің жек көретін нәрсем, мен білімдімін деп сөйлейтіндерді жек көрем. Не ғұрлым білімді алған сайын, со ғұрлым білімсіз екенін көзің жете түседі. Не ғұрлым білімді көп алып, кітапты көп оқыған сайын, аз оқығаныңды біліп отырасың. Мен қазір 65-ке келдім. Қазір айтайын, қазіргі алған білімімнің әлі алатын білімімнен тым аз екеніне көзім жетіп отыр. Неге? Өйткені іздей бір кезде Қадыр аға Мырзалиев екеуміз Қарабазарда кездесіп қалдық. Қарабазар деген ұғым бар бұған Алматыда, кітап сататын жер. Сөйтіп ем Қадыр аға айтты, ойпырмай Аманхан, сенде кітап дертімен ауыра бастағасың ба, деді. Бұл жаман дерт, деді, жазламай қаласың, деді. Бұның соңына түссің, деді, қуа бересің оны, деді. Бұл ұйық, деді, түбіне тарта береді, деді. Бірақ жақсы дерт, жақсы ұйық, деді. Бұндай нәрсеге тартылу ауырғаның бұнымен жақсы, деді. Бұнда ұйыққа түскенің жақсы, деді. Басқа ұйықтан, деді. Міне көрдің ба? Сондықтан не ғұрлым білімің терең деген сайын, соғұрлым сенің білімсіз екеніңді сезе түсесің. Өйткені ол ары қарата құпиясы ашыла береді. Бұл 100 беттік кітап сияқты. 85-ін оқысаң, ар жағы 20 бет шығады. Ары қарасаң, тіпті мына кітап оқып отырасың, астына түсініктеме беріп қояды. Сноска. Пәлендей кітап деп. Пәлендей кітаптан алынған цитат деп. Сен сол кітапты іздейсің. Сол кітапты іздесең, тапсаң, оның астында да цитат тұрады. Ол пәленше кітаптан алынған деп. Сосын сол кітапты іздейсің. Сөйтесің де кітаптан кітап қуалайсың. Сондықтан қазір Құдайға шүкір, сол жылдардағы есемді толық қайтарған жоқпын. Бірақ сәл-сәл толтырған сияқтымын орнынан. Бәрекелді аға. Аға, қазір біз бір мың жылдықтар алмасқан, бір ғасыр алмасқан бір ауыр кезеңдерде өмір сүріп жатырмыз ғой. Бір техника мейлінше дамыған, бір адамзаттың бір-біріне деген қатынасы да бір техника тіліне байланған бір дәуірді, осы дәуірді бір ұрпағыңызға аманаттап бара жатқаныңызға қуанасыз ба? Әлде өкінесіз бе? Шынымды айтайын, біз ешқайсымыз, ешкім уақытты тежей алмайды. Уақыт мәңгілік, кеңістік мәңгілік. Бұл екі ұғымды тоқтату игеру мүмкін емес. Дәл сол сияқты келе жатқан мынау техникалық прогресс ғаламдастыруды ешкім тоқтата алмайды. Өйткені бұл заманның, уақыттың талабы. Кейде біреулер компьютерлерді жаман дейді, әлеуметтік желілерді жаман дейді. Бұл адамзаттың ақыл ойы. Адамзаттың ақыл ойын тоқтату мүмкін емес. Алла адамға бүкіл мүмкіндікті берген, еркіндікті, таңдауды берген. Адам соны жасап жатыр. Яғни әртүрлі техникаларды шығарып жатыр, компьютерлерді шығарып жатыр. Ал оны тоқтату мүмкін емес. Мен қайтаға өкінбеуім керек. Балдарым айтуым керек, сендердің замандарың келе жатыр. Басқа заман, басқа құбылыс, басқа жүйе. Сендер сол заманға, сол жүйеге бейімделіңдер. Сөйтіп сол ғаламдастыруды қарсы ала біліңдер. Мысалы, үйге қонақ шақырасың. Қонақты қалай қарсыласың? Үйіңді жинайсың. Бүкіл үлдемен бүлдеңді жинап қоясың көрсету үшін. Бүкіл осы жақсы нәрсеңнің бәрін қоясың, тамақтыларды шығарасың. Дәл сол сияқты ғаламдастыруды келетін қонақ деп қабылдау керек. Сенің шақырусыз келетін қонақ деп қабылдау керек. Сөйтіп ғаламдастыруға өзіңнің ұлттық, адами, әдет, ғұрып, салт дәстүрлеріңмен қарсы алуың керек. Құрметті ғаламдастыру, бізде мынандай жағдайлар, сізді қарсы аламыз, бірақ бізге қызмет еткіземіз сені деп. Шаңыраққа қараңыз деген де. Шаңыраққа қара деуіміз керек. Аға, осы орайлы сұрақ. Осы сіз бір сұхбатыңызда мен әлі бір қалалық бола алмай жүрмін дейсіз. Рас. Бірақ енді сіздің ұрпақтарыңыз таза қалалық қой. Иә. Бұдан бір қандай үйлесім көресіз? Бір болашақта жалпы біздің қазақ бір қала ұлтына айнала ма? Жаңа айттым ғой, ғаламдастыру қалай біз тоқтатамасақ келетінін. Сол сияқты, мына өркенетілерген сайын сөз жоқ. Солай болады, жаңағы сен айтқандай. Бұл келеді, қалаға айналамыз. Сендер ойлайсыңдар ма, осы француздар, немістер қазіргі жағдайына бірден жеткен деп. Олар да бізде болған. Олар да клан, олар да рушылдық, жүзшілдік болған, бірақ өз дәрежесінде өзінің менталитетіне тән топтар болған, ұйымдар болған,
өздерінің ағайын кершілігі болған, аралас құрлас, дәл біздей болған оларда. А бірақ уақыт оларды қазіргі Германияға, қазіргі французға, қазіргі ағылшындыққа жеткізді. Дәл сол сияқты. Бізді де енді 50 жылдан кейін, жүзден кейін сол кездің қазағы етеді. Кәдімгі бұл бір дамушы елдің әрине, басып өтуі тиіс жол. Тиіс жол. Қазіргі ең ілгері кеткен мемлекеттердің ұлттың бәрі осындай кезеңнен өткен. Біз жас ұлтпыз. Мынау Лев Гумилевтің ұлттың дамуы жөнінде пассенарис деген тіркесі бар. Ұлыт 1500 жылда шарықтау шыңына жетеді екен мемлекеттердің бәрі. Яғни мемлекетте ұлттың да жасы болады екен, адамның жасы сияқты. Ода өседі екен. Шарықтау шыңы. Біз әлі жас ұлтпыз. Сондықтан бізге Германиядай, ағылшындардай, француздардай болу алдымызда тұр. Тіптергеміздегі Ресейдей де болу алдымызда тұр. Өйткені Ресейде бізден бұрынырақ жеткен көп нәрсеге. Олардың газеттері, бізден Колоколы, Герцендердің кезінде қалыптасқан, бізде газет журнал жоқ кезде, фольклор болып тұрған кезімізде. Олардың парламенті, сенаты Петр I-дің кезінде қалыптасқан, а біз кейін қалыптастырып отырмыз. Сондықтан бізде солардай боламыз әлі, бірақ соған қалай барамыз? Мынау классикалық екі сұрақ бар, мен өзім жақсы көрем. Что делать? Кто виноват деген. Біз кто виноват іздемеуіміз керек. Уақытымыз кто виноват десек, бір-бірімізді айыптаумен өтеміз. Сен кінәлі, ол кінәлі, біз кінәлі, анау кінәлі деп. Қазір что делать деуіміз керек. Не істеуіміз керек? Қалай осы тығырықтан шығауымыз керек? Қалай біз өзге елдерден қалмауымыз керек деуіміз керек? Мысалы, Қалтай аға Мұхамеджанов айтушы еді. Маған әуезов айтты деп. Анау менен неге озып кетті деме? Мен неге содан қалып қойдым деп айтуды үйрен дейтін. Яғни, мен алдымдағы адамдарды неге анау мен озып кетті десем, қызғаншақтық пайда болады бойымда. Оны көрінбаушылық пайда болады. Ал егер де мен одан неге қалып қойдым десем, өзімді қамшылау пайда болады. Өзімді өзім намысымды, жігерімді қайрау пайда болады. Аға, жас дегеннен шығады. Сіз жастарға қатысты, тек жастарға емес, тіпті өзіңіздің тұстастарыңызға қатысты да бір сынды бір жиі айтасыз, бір сергек қарайсыз. Бұл сіздің бір позицияңыз ба, әлде бір жастарға сабақ болсын деп айтасыз ба? Сөз жоқ, сабақ болсын деп айтам. Қазір мен әлеуметтік желіге сонда ағаларыммен араласқандарым туралы жазып жатырмын. Бұның барлығы менен кейінгілер менің қателігімді қайталамасын деген ойдан туатын нәрселер. Жалпы жаңа өзің сын туралы айттың. Дүниеде ең жаман нәрсе сынау үшін сынау. Мақтау үшін мақтау. Қойшы, мен мынаны мақтай салайыншы. Жоқ, мен мынаны сынап сойып салайыншы. Деген ең жаман қасиет. Сынайсың ба? Кәдімгі шын көңілмен, жүрегіңмен сына. Жанашырлық болу керек. Ал енді сынау үшін сынағың келсе, ол талантты адамның сағын сындыру үшін ғана сынайсың. Соны бір мұқатып қалайыншы, соны кекетіп қалайыншы. Өзіңізден алдыңғы буынның бір қандай өнегесін бірінші кезекте жастарға ұсынар едіңіз? Мен бірінші кезекте әдебиеттегі әдеп деген ұсынар едім. Мысалы, біздің кезімізде ағаларымызда талас тартыс болған. Ағаларымызда бір-бірін сынаған. Оны көзіміз көрді де. Ал бірақ әдебиеттегі әдеп деген ұғымнан аспайтын. Мысалы, қазіргі жастардан көремін. Аманхан ағасының жауын менің жауым деп қабылдайды менің шәкірттерім. Әйтсем інілерім. А мен оларға айтам, сендер кешіріңдер, олай үйренбеңдер. Сендердің өз бағыттарың, ұстанымдарың болу керек. Мен онымен ренжісіп жүрсем, ол менің шаруам. А сен араласа бер. Сөйлесе бер онымен. А егер мен саған оны қой десем, онда мен де мұй жоқ. Аға, осы сіз тағы бір сұхбатыңызда мен көп оқыған жігіттерді білем, бірақ олардың бір қорытуы нашар деген пікір білдіресіз. Рас. Жалпы осы тек әдебиетке ғана қатысты емес, біздің жалпы қазаққа, ұлтқа тән кемшілік емес пе осы? Ол сөз жоқ. Енді ұлтқа тән деп жалпы айтуға болмайды. Өйткені жаман ұлт болмайды, жаман адам болады. Егер мен қазір ұлтқа тән десем, онда мен кінәлі боламын. Рас, сондай топтар бар. Білімді көп алады, бірақ қорыта алмайды. Анау мынау қасқырдың бір керемет қасиеті бар. Мысалы, қасқырлар етті бүтіндей жұтып қояды да, өзінің бүлдіріктеріне құсып береді. Сосын бүлдірікті көреді. Сол сияқты болмау керек. Алған біліміңді
ішіңде синтездеп, қорытып, сыртқа өзіңнің ұлтыңа тән, менталитетіңе тән қасиеттермен сыртқа шығару керек. Мен қалжың бір күні бір жігіт айтады, мен бір сөзді бірінші айтқанмын менмін дейді. Бірінші бұл сөзді мен айттым дейді. Болмаса мен мына ұйқасты бірінші тапқан менмін дейді. Мен ондай адамға айтар едім. Бірінші мен айттым деу үшін адам ата болу керек, не хауана болу керек. Сол кезде ғана бірінші айтасың. Адам атадан Аманханға дейін бәрі айтылған. Біз соларды әр түрлі вариацияда, әр түрлі мазмұнда, әр түрлі жағдайда өзіміздің заманымызға алаяқтап қайталау шығармыз. Абай айтады, өлең шіркін өсекші жұртқа жаяр дейді. А Пушкинде сондай сөз бар. Евгений Онегинде Пушкин бүйтіп айтады. Поэзия – это сплетница дейді. Сөзбе сөз айтып отырмын мен соны. А мысалы, Мандельштамның сөзі бар. Божье имя, как большая птица, вылетела из моей груди дейді. Кемпірбай айтады, кеудемнен көгалайрақ көштеп ұсты, сол шырғын кәрі жылдас, ол ең білер дейді. Мандельштам өмір қазақ көрмеген, Кемпірбай өмір орыс көрмеген, қалай үндесіп атыр. Осындай нәрсе. Мысалы, Хемингуэйдің Старики Мориясы, Шыңғыс Айтматовтың теңіз жүгірген тарғыл төбеті, Әбдіжәміл Нұрпейісовтің соңғы парызы бәрі теңіздің үстінде өтеді. Көшпелі сөздер, сөйлемдер, көшпелі оқиғалар, сюжеттер болады. А бірақ сен оны қалай жеткіздің, бар бәле сонда. Сен өзіңнің ұлтыңа тән қасиетпен жеткіз алдың ба? Міне мәселе сонда. Аға, өткен жылы Алла нәсіп қып, қажылық парызыңызды орындап өткеріп қайттыңыз. Иә. Yeah. Жалпы осы сапар сіздің бір ішкі әлеміңізді қаншалықты өзгертті? Мен Москваға әдебиет институтына кеткен кезімде жалпы қоғам туралы, әдебиет туралы, поэзия туралы ойларымды 180 градусқа бұрып жіберген болатын. Өйткені мен өзімнің аз білетінімді әдебиет үстінде жүріп сезінген едім. Сөйтіп, бүкіл көзқарасым қоғам туралы, ұлт туралы, мемлекет туралы, жер, ел туралы 180 градусқа бұрылып кеткен еді. Дәл сол сияқты Мекке мені 180 градус бұрып жіберді. Өмірге деген көзқарасымды, Аллаға деген көзқарасымды, дінге деген көзқарасымды, баяғы социалистік қоғамдағы бойымда қалған көп қасиеттерді жойды. Өйткені ол жерге барғанда шын сен пенде екеніңді, адам екеніңді сезінесің. Сеннен сені жаратқан құдірет бар екенін білесің. Мен ол жақта не нәрсені үйрендім? Бірінші Алланың бірлігін, жалғыздығын қақтырды. Екінші мынау ынсап, сабыр, сауап деген ұғымдарды түсініп келдім. Сауап деген не екен, ынсап деген не екен, қанағат деген не нәрселер екен, діни категориялар екеніне көзім жетті. Қанағат ет, ынсап бол. Баяғыда Қалтай Мұхамеджанова ағам айтып өтті маған бір интервьюінде. Аманхан бақыттың үлкені қанағат деп. Біз кейде бақыт дегенді тамақ тоя жеп ішсек бір күн бақыттымын дейміз. Қарным ашып жүреді. Бір 10,000 доллар қолыма тисе бақыттымын дейміз. Бақыт деген растяжимое понятие, созылмалы ұғым. Ал қанағат деген созылмалы емес. Егер сен қанағаттансаң, сен бақыттысың. Аға, бір өмір көрген, бір оның сырын түсінген, жалпы алыс жақынды таразылаған адам ретінде, бір қазақтың бір ақсақалы ретінде, бір айтыңызшы, қазақтың болашағы неде? Қазақтың болашағы бірінші қазақтығын жоғалтпауда. Бірінші, ал оны жоғалтпау үшін қазақ не істеу керек? Бірінші, менің әрбір ісімді, жүріс тұрысымды Алла Тағала көріп отыр деу керек. Кім оны көріп отыр, естіп отыр демесе, ол жемқор болады. Өйткені ол көріп тұрған адам жоқ деп ойлайды. Бақылаушы жоқ деп ойлайды. Ол адам өлтіргіш болады. Ол өтірікші болады. Неге? Өйткені ол есеп беретін адам жоқ деп ойлайды. Маған позволен все. Маған бәрі болады деп ойлайды. Ал егер де мені көріп отыр, біліп отыр, ертең өмірден өткен есеп берем деп ойланса, біреу қарап отыр деп шықса, ол жемқор болмайды, парақор болмайды. Аяғын тартады. Бір ректор
Өзбекстанда болған оқиға дейді. Бір ректор, өзі ректорлардан кетерде бір екі-үш деканды шақырып апты. Мен орныма ректор боласын деп алдымен біреуін шақырыпты. Мен орныма ректор қоям, бірақ ешкімге көрсетпей маған мынандай нәрсені әкеп бер деп. Жарайды деп анау кетеді. Екінші деканды шақырады. Мен орныма ректор боласын, ешкімге ештеңке көрсетпей алып кел дейді бір нәрселерді. Пара бер деген сөз ғой енді. Үшінші біреуді алып келеді. Сен де сөйт. Пара бер дейді. Олар білмейді бір-бірін. Кетеді үшеуі бірдей. Біреуі келеді алғашқысы. Келеді де ректорға міне мынау ешкімге көрген жоқ дейді. Екіншісі алып келеді де жан адам көрген тіпті әйелімді көрген жоқ дейді екіншісі. Алып келген заттарын бер. Үшіншісі құр қол келеді. Ештеңке әкелмейді келіп отыр алдына. Ей сен ештеңке әкелмедің ғой дейді. Қалай әкелемін дейді. Сіз айттыңыз ғой ештеңке ешкім көрмесін деп айттыңыз. Алла көріп тұр ғой мен қалай әкелемін дейді. Міне мынау ең поступканың іс әрекеттің ең ұлысы ұлағаттысы осы алла көріп тұр. Міне біз осылай үйренген кезде мықты ұлт боламыз. Жақсы аға. Аға бір қысқа сұрақтар қояйын бірнеше. Бір ауыз сөзбен қысқаша жауап беріп кетсеңіз. Қазаққа қандай мінез жетіспейді? Жауапкершілік. Біз немқұрайлымыз. Тек жүрсең тоқ жүресің дейміз. Көрдің деген көп сөз дейміз. Сондай қасиеттерден арылуымыз керек. Қазақ баласы оқуға тиіс негізгі бір үш кітапты айтып беріңізші маған. Үш кітап. Бірінші Құранды оқу керек. Бұл бірінші тұру керек. Құранның ішінде бәрі жазылған. Сосын жалпы жастар әдеби кітаптарды, көркем кітаптарды оқып өсу керек. Мысалы Қазына аралын мен бала кезімде оқыдым. 15 жасар капитан, менің атым Қожа. Міне, бұлар адам тәрбиелейтін кітаптар. Адам тәрбиелейтін кітаптарды оқу керек. Сосын біреулер ойлайды, ал мен кітапты оқыдым дейді. Оның жемісін көрген жоқпын. Ол кітапта жаңғақ сияқты. Жаңғақ қанша жылдан кейін береді? 25 жылдан кейін бірбе сүйтеді. Бізде қазақ көбіне жаңғақ отырғызбайды. Оңтүстікте отырғызады бірлі екілі жерлерде. Неге? Ол жемісті кеш береді. Кітапта сондай. Бір діннен бүгін менің атым Қожаны бітіріп тастап едім, жақсы адам болдым ғой деуге болмайды. Ол бойыңа біртіндеп сіңеді. Жақсы, мынау сенің тәнің, жаның, жүрегің промокашка сияқты, сорғыш, сорғыш сияқты болу керек. Бәрін сорып аласың, сосын барып жемісін көресің. Аға, жауыңыз бар ма? Және оларды кешіре аласыз ба? Жалпы кешірімшілсіз бе? Өте кешірімшілмін. Мен еш уақытта жауыз деген адам емеспін. Мені тіпті қызметтегілердің бәрі біледі. Қазір мен ұрсуым мүмкін қызмет барысымен. Жар сағаттан кейін жағдайын сұрап тұрамын барып. Қалай амансың ба деп. Бұл тіпті болмаса бағана қатты ұрсып жібердім ба ренжіме. Қызмет қой деймін. Кекшілдік деген жаман. Адам атаны жаратар кезде Алла тағала. Ібіліс қарсы болған. Неге жаратасың біз тұрғанда деп. Соған қарамай Алла тағала жаратты адамды. Бәрін берді бүкіл еркіндік. Ібіліс содан жауықты адамға. Кекшілдік деген ібілістің тірлігі. Ондай ібіліс болмау керек адам. Кең болу керек. Кешірімді болу керек. Сондықтан менде жау жоқ деп есептеймін. Ал кім жау болып жүрсе, ол оның шаруасы. Қазір не жазып жүрсіз? Қазір әлеуметтік желілерге шағын-шағын ағаларымнан көргенімді, ағаларымдарының айтқандарын, тәрбиелік мәні барларын әлеуметтік желілерге салып отырмын. Сонымен айналысып отырмын. Ал үлкен нәрселерге барған жоқпын. Өйткені қазір бір жағы қолымда тимейді. Өйткені журналмен айналысамын. Көп уақытым сол журналға кетеді. Қазір сол шағын 50 жолдық ойларымды жазып жүрмін. Бәрекелді аға, рахмет сізге осылай ашылып сұхбат бергеніңізге, Асыларнаның студиясына арнайы кеп қонақ болғаныңызға алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі публицист, ақын, Ақиқат журналының бас редакторы Аманхан Әлім мырза. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман, сау болыңыздар.